Медитация, екінші күн, махаббат шеңбері. Жайланып отырып алыңыз. Көзіңізді жұмып, өзіңізді қауіпсіз, жайлы, тыныш жердемін деп елестетіңіз. Өзіңізді қиындық пен қорқыныштан босатыңыз. Барлық ауру сырқау сіздің денеңізден шығып, сіздің тәніңіз тазарып жатыр. Жаман ойлардың барлығы басыңыздан шығып, жоқ болып кетіп жатыр. Сіздің тәніңіз бен жаныңыз анадан туғандай тап-таза. Құшағыңызды ашып, мен ашықпын, ғашықпын деп айтыңыз. Сіздің кеудеңіз махаббатқа толып жатыр. Сіздің денеңізде жайлылық орнап, махаббатқа балқып тұрсыз. Сізге қымбат деген жандармен қарым-қатынасыңызды елестетіңіз. Жүрегіңізден шыққан махаббатты арнаңыз. Сіздің махаббатыңыз жүректен жүрекке жетеді. Бұл махаббат күші сізге айналып келуде. Өмір таңғажайып. Өмір осындай махаббат күшінің арқасында таңғажайыпқа толы.